Ильяс осы Майнкрафт. Болды, парасат. Жақтама, досым. Блок түсіреміз, бір блок, бір Қашанға дейін блок. тығылып жүреді дейсің? Апай, сіздің түк қатысыңыз жоқ қой. Бері шық. Директорға барам мен. Керек сендер. Біз жарысқа видео түсірейік деп едік. Жан Азаматқызы, сіз мұғалімнің шаруасына оқушыны араластырмаңыз. Қаншаншы сериясын көресіңдер? Қызы, бұлар балалар ғой, білместіктен істеген шығар. Емес, қамады. Бір жыл кешіріңізші. Тақтаны мен өзім Ол. Деде келсе, пеп дейді екен дейді. Мә, тағы да жазылып кетті бір блок. Удалить ете салайық. Давай бір блокқа кірейік. Мен бір блок жазып алмай аяғылады. Аяғылады. Ауыл жұлдыздары көріп отыр. Балконнан көргенше. Соткадан көріп отыр. Төрт ақ бес бар. У, 12. Принами. О, сәлем. Қалайсыңдар, достар? Йо, қаладым. Қандай жүрсің ғой? Мен бір блок қой. Сәлем, достар. Есіңде так. Видео лица. Маған қарата құламаймын ғой. Айбай! Мен қайтадан ету керек. Сундук. Бес алман. Я басталып кетті ғой. Мә, пасқи, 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 бәрі пасқи болып кетті ғой үйдегі бәрі. Тез-тез қазайық. Кішкене жерлікке жіберейік. Бұл неде андай сохран инвентарийда тұрған жоқ. Скайблок сияқты. А, сохран, то есть сохранить инвентарийға қояйықшы. Тұра тұр. Достар, мен не көнбей қоямын. Так, кетейік. Оп. Э, у, э, уас. Мен неге істей алмаймын? Почему? Потому ма. Так. Істей алмасақ, онда айбы қоя алмаймыз екен ғой. Осын бізге торске қою керек. Сонда ғана істей аламыз, достар. Екеуін қосамыз и потом және надо да және қоямыз. Все. Ей. Не болды? Достар, мынау не болып кетті? Қалып кете жазамын ғой. Мұсылмансың ғой сен, атаге. Жүре бер осында, мен жерді дәуіте берейін, ә? Қой. Даусын басыңдаршы, йоу! Басылып қалды ғой. Ей, брат. Сен пока жүре тұрасың ба, әлде өлтірейін ба сен? Пока сен... Ей, құлама, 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 саған сен нетің керек? Сенен жүрмең керек. Ай, мұсылмансың ғой, брат. Ай, еті керек маған оның. Давай, бұл қаза берейік ары қарай. О, ағаш шығып отыр. Керемет, керемет, ағаш керек болады біз үй салғанға. Айтпақшы, достар, біз мына ненің астына бір блок қойып қою керек. Ол үшін, айбай. Ол үшін бүйтейік та, мынаны. Кішкене бүйтіп барып, ана, достар, бізге ананы бүйтіп астына бір 20 бір нәрсе қойып қою керек. Сөйтіп қойып үлгереміз. Давай ағашты не сындырайық та, сразу қойып жейік. Хоп, ой, қоя алмай қалдым. О, Мұхаммед. Брат! Мә, етің керек еді ғой маған сен. Мә. Не деймін, брат енді? Брат емес екенсің. Бажа жоқ. Достар, ойбай. Ал жұлдыздар бірінші серия ұнады дейді. Бана төртінші сериясын көріп жатыр еді. Давай. Өстіп істей берейік. Ойбай. Ойбай. Ойбай, тегі не қуып жатыр мынау? Точно қуып жатыр ғой. Мынаны сала салайық. Потом, ой, енді дедім ғой, достар. Бота деп жастай туған ғой. Достар, айтпақшы, мен сохрани осы да денді қосқаным, өйткені көп нелер істемейді. Сол үшін мен қайта-қайта зомбилар өлтіре береді. Сол үшін ден қостым. Мысалы, мен мысалға алмас тапсам, құлап қалсам, менің алмасым жоқ қалып кетеді. Сол үшін бір тал сундук жасап жіберейік. Деп. Енді қояйық. Бір тал ағашымды, 5 алмамды, гравийді, мә, автор 5000 соғып кетті ғой. Уй, қатып құлап кеттім. Бана құламай едім ғой. Айбай. Не қолым шетінен шықтым мен? Енді құламайды. Мынау немесі ма? Киркамен ұнады ғой. Бізге осы ағаш керек, одан палка жасаймыз. 2 тал ағаш керек. Земляны сала алмай ақ қояйық, қазір керек керек болады бізге. Кирка жасайық. Хоп, палка, кирка. И бір тал лопата. Лопатаны қоя салайық. Палка керек емес бізге. Ой, достар. Кости. Кости емес, костидан не жасалады? Костинан костная мука жасалады, иә, достар. Есть, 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 есть. Давай, енді мына кішкене біз кейін огород жасасақ, соған керек болады. Ойбай. Алма не деген автор? Сәбіз не деген автор? Картошка не деген автор мынау? Крутой автор екен. Сундук алайық. Мына автордың заттарын салып қояйық, маған берген. Және де мынандай глинаны салып қояйық. Ағаштар ойып кетейік. О, мына ағаш как раз неге керек? Топорға. Ой, деп. Самат деген біздің жездеміз. Яғни айтқанда біздің тәтеміздің бір нәрсесі. Күйеуі. Дем. Ойбай. Земля менде тұра берсін, қазір керек. Тұра тұра тұр, тұра тұр. А, болды. Мұнда пешка қойғанға керек. Бірақ бізде әлі не жоқ. Мынау басып қояйық, пешкасы құлап кетпейік. Ойбай, мусульманский деші. Мусульманский ғой ғой. Кешір, сен осы нарузда. Сойғанбыз. Мә. Нуб сияқты екі көзін екі жаққа айырылып кетті ғой. Ой, достар, теріс нелерін алдық. Мә, печка, тас қашан тұрады? Тас, тас, тас. Шықшы, тас, шықшы, тас, шықшы. Деймін, тас шықшы деймін. Шықшы. Айбай, достар, мынау не болса да құлап кеттім. Мына басылып тұрса да. А, просто асықпай шығып кетті. Давай. Ойбай. Давай тұрайық. И потом мынаны қояйық, мынаны қояйық. Мынаны қояйық. Мынаны өзіне. Мен бұл блогты жақсы көретін мастер Майнкрафттерден қарап аламын. Если что, достар, сіздерде ойнағыңыз келсе, мен сіздерге видео екінші бөлімде көрсететін сияқтымын. Мә, бір тал жер жетпей қалды. Бір тал жерді өнерді алып. Ой, всё. Как раз бір жер тұр екен. Ал біреуі сұмдық екен. Ой, ё, маған подарок ретінде гүл берді. Давай. Гүлмен гүлді егіп қояйық. Тұра тұр, тұра тұр. Кішкене мынаны мына екпесек. Костная мука, костная мука. Қажет керек. Өс, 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 бойын өс. Ю! Өсті. Бақандай үш мақамды кетті. Ей! Ей! Ух, ал өргерім хотя бір ағаш болсын. Просто ана жақта түсіма деп артынан түстім ғой, сөйтсем түспепті ғой. Ойбай, мен жаман жерде. Үш және төрт. Canım. Ойбай. Мынаны сала салайық, осындай ағаш бар сияқты еді ғой. Так, мынаны қоя салайық. Мына жерге печка қоям. Земля, земля. Яғни айтқанда топырақ, сонымен жерді үлкейту керек. А, иә, мен ғой. Ё, пшеница. Жақсы болды ғой, мынаны жасап аламыз. Ой! Сейчас, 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 қояйық. Бүйтіп не жасайық та, бүйтіп полблок жасайық та, бүйтіп. И потом бүйтіп қойып қоймасақ, біз кейін ана жерлер көк болып кетсе, ой, жасыл болып кетсе, то есть қай жерді қазатынымызды білмей қаламыз. Сумапсена тұра берсін. 8. Мынау тұра берсін. Земля керек. Ту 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 ту. Біреуін қаяққа қоямыз, біреуін неге қоя салдық? Ойбай, тұрайық. А, екеуі басқа ағаш екен ғой, достар. Достар, бізге ведро болу керек, болмаса торскийға қойып тұрайық. Достар, маған мынаның астына, ойбай, қорқып кеттім ғой. Дорский болса деп қайтадан шығайық. Ей, ой, түгел екен ғой базар. 16 минут болып кетті тоже. Қазір осының астына не қойып барып қайыр. Бір, екі, екі, иә, осы жерден хоп, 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 бір, екі, хоп, жоқ, а, міне, все, болды. Не істейміз? А, иә, иә, болды. Ойбай, және қазір кішкене. О, Мұхаммед, ей, сен ана сумка қадап тұр болайын да. Ойбай, бұған өліп қалдым ғой. Кім өледі, кім өледі? Бірінші мен өлдім, ал сен менен екінші өлесің. Нәле, ей, ей, құлама, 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 ей, құлама, құлама, құлама. Не, өлгің келіп жатыр ма, не? О, сен өстіп өлесің. Давай, сумка тамақ салып қояйық. Видеоны аяқтайық құрсын. Видео вот сперди. О, достар, сәлем, ой, пока дегендей, то есть пока, пока, бай. Давайте, достар, Ютубқа видео салайық құрсын. Сәтке қою керек сотканы. Мен, короче, айтпақшы, достар, мен видеоны аяғында айтайын дегем. Мынандай Марсор мкб дегенмен көшесіздер, оны Play Marketке кіресіздер. И потом бүйтіп жазасыздар: Марс War мкб деп. Потом осы жерде жүресіздер, жүресіздер, сонда мынандай Марс War Minecraft П деген, соған кіресіздер. И потом жүктейсіздер, одан оған кіресіздер, кіресіздер да, өйстейсіздер де, өйстіп сіздерді осындай жерде тұрасыздар. Одан мына жерде бір ана іздеу деген жер тұрады, соған кіресіздер. Потом ағылшынша О деп бас әріппен, одан Н деп кіші әріппен жазамыз, Е деп жазамыз кіші әріппен, бөлек Б деп кіші әріппен жазамыз. Сонда осы бір адам тұрған сурет шығады. Соны бассақ, біз реклама көріп дейді. Соны көреміз, көреміз. Бүйтіп X-ті басамыз. И потом delete ма, соны басасыздар. Одан үстіндегі delete дегенді басасыз. Одан өйстіп жүктеп, жүктеліп жатады. Самат алмасының келеді екен. Жездемге келеді екен. Одан ашылғаннан кейін қазір мегабайт, 1-2 мегабайт керек екен. Сонда маған жоқ па? Одан later деген басасыздар. Оренді басасыздар. Сіз Орен дегенді басасыздар. Дәмдісін ай. Достар, мен не үйретемін дегенше видео ұзақ болып кетті. Майнкрафтқа лақтырып жібереді. Сіздерді. Өшіріп ашылсын. KitKat. Начало и спорт. Уровень 1 даже шығу керек. Выпущен здравление репорт уровень. Сөйтіп шығу керек. Опять шықпаса, сізде мод істемеді. Играть деп басса, сіз осындай бір нәрсе шығады. Соған кіресіздер, бітті, бір блок басталды. Мен бұны удалить ете саламын, өйткені менде бір блок бар. Міне. Давайте, достар.